Тіл мәдениетінің қалыптасуы баланың өскен ортасы елімен отбасына тікелей байланысты. Тіпті оған аулада бірге ойнайтын көрші балалардың да ықпалы болады. Құлақ салып көрейікші, ақтөбелік кішкентайлар өзара қалай сөйлеседі екен. Балалардың түр-тұрпаты ғана емес, ауыздарынан шыққан сөз, мінез-құлықтары бәрі өзгеше. Өткені өсіп-өнген орталарда бөлек, этикеттің ең қомақты бөлігі саналатын сөйлеу мәдениетін адам баласы тіл шықпастан бұрын меңгере бастайды. Тіл мәдениетіне баланы ең алдымен өз отбасы баулайды. Алғашқы ұстаздары, ата-анасы мен жақындары егер рахмет, мархабат, қайырлы таң, қайырлы түн, дәмді екен деген сөздерді үйде үнемі айтылатын болса, тіл этикетіне үйретудің қажет шамалы. Осы жерде баланы тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле, бала қалайда сізге тартады деген ағылшын мақалы еске түседі. Балалар қалай? Асықтан? Аман шүкір, сау. Жазғы демалыс, балдар. Бүгін күндерің қалай өтті? Жақсы. Ойна, балдар. Туып келер жақсы. Күн жылына балдар ойнап жатады. Аружан, мама келіп тұрғанымыз ба? Аружан, үйге қайтамыз ба? Мама. Аружан. Аружан? Апайынан сұрана ғой, үйге қайтай. Асылжан Күзбайқызы, үйге қайтуға болады ма? Болады, Аружан. Сау, сау. Сау ол, спасибо, Күзбай. Сау бол, Аружан, ертең кездескенше. Рахмет, Асылжан апай. Бала көргенін істейді. Егер ересектердің бірі дүкенге кірген сәтте сатушымен сәлемдесетін болса, көрсетілген қызмет үшін алғыс айтса, автобуста орын берген адамға ризашылығын білдірсе, байқаусызда аяғын басып кеткен адамнан кешірім сұраса, тіпті баланы балабақшадан алар кезде тәрбиешіге көрсеткен әрбір мәдениеті ол бала үшін сөйлеу этикетінің ең жақсы мектебі. Баланың болашағы ересек адамның өнегесінен бастау болады. Яда не көрсең, ұшқанда соны үлесін демекші, әрбір баланың тәрбиесіне ата-ана ең бірінші міндетті деп ойлаймын. Біздің себебі бала бізде үлгі көреді отбасында. Үйде көрген тәрбиесін бала түзде соны қайталайды. Біз қашанда баламызға жақшағынан көрінуге тырысамыз. Мен өзім балалы болғаннан бастап, аузынан шыққан әрбір сөзіме есеп беруге тырысып келемін. Себебі бала барып көрген қайталайды. Әрбір ата-ана баласына жақсы тәрбие беру үшін ең бірінші өзіне жақсы есеп беру керек. Сөйлеу мәдениет дегеніміз тек сыпайы сөз емес. Баланың тіл мәдениетін меңгеру үшін мынандай жайттарға көңіл бөлуіңіз керек. Қалай сөйлегенін ғана емес, сөздің астары да маңызды. Баланың кісінің көзінше оның кемшіліктерге талқылауға болатынын біліп өсуі тиіс. Өсек бірден туындамайды. Ұсақ түйектен басталуы әбден мүмкін. Орынды сөз бен сыпайылық тіл мәдениетінің ажырамас бөлігі. Бала кім көрінгенге өз денсаулығы, отбасы туралы айта бермеген жөн. Және оған сәбиді кішкентай кезінен баулуы керек. Баланың білместігі болуы да заңдылық. Ол сәбиге тән шынайылықтан туындауы да мүмкін. Алайда 6 жасар баланың 60-тағы адамға «Эй, сен» деп сөйлеуі құптарлық емес. 6-7 жастағы балалардың жас ерекшелігі бұнда нағыз психологиялық дағдарысын болатын сәт болып табылады. Бұл кезде ата-анасының да жаңағыдай сынаққа алу сәті басталады. Өйткені осы жас барысында балаларда ішкі дүниесінің әртүрлі қырынан мүмкіндіктерін тексеру барысы өтеді. Егер бала жаңағыдай ешқандай боқтық сөз айтылмайтын, жаман қылықтарға көрсетпейтін, жаман қылықтарға бейім емес отбасына тәрбиеленсе де, баланың лексиконында боқтық сөздің, жаман сөздің пайда болуы ол екі талай. Яғни оған ата-ананың ешқандай қобалжып, жаңағыдай ашуланып, ызаланып қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені қандай жағдай болмасын, балаға дәлелді нақты сөздермен түсіндіріп, жайлап айту қажет. Арен, досым бұл, арен. Уау!
Егер бала лас, дөрек сөздерді айтуды жиілетсе, онымен оңаша өтіріп сөйлескен, түсіндірген жөн. Лас сөздердің құлағыңызға түрпідей тиетінін айтыңыз. Көшедегілер жаман, оларға ерме, оларды тыңдама дегеннен көрі, баланың аузынан шыққан сөздің жамандығын айтып, түсіндірген дұрыс. Сіздің отбасында мұндай жаман әдеттерге жол берілмейтіндігін ақылмен байыппен түсіндіріңіз. Балаға өркениетті қоғамдағы қалыптасқан нормалар туралы көбірек әңгімелеңіз. Тілі кеше шыққан сәбидің одан бейхабар болуы әбден мүмкін. Адамдар өзара сыпайы қарым-қатынаста болғаны жөн. Ал дөрекілік адамдарды ренжітеді, намысына тиеді, көңіл-күйіне кері әсер етеді. Сыйластықтың бұзылуына да себепкер. Егер баланың аузынан боқтық сөз шығып, лас сөз шығатын жағдай болған кезде, ата-анасы егер сол жағдайды қызу қанықпен талқылаған сәтте, онда ұялшақ бала одан сайын өзіне еніп, яғни ашылмай қалуы мүмкін, ал керісінше сотқар бала болатын болса, одан сайын әрмен қарай бұзақтылық жасауға бейім болып келеді. Сондықтан ата-анасының бұндай жағдайға байыптылықпен, байсалдылықпен қарағандары жөн болады. Дәлелді сөздермен айтып, түсіндіріп, қандай нәрсенің оң, қандай нәрсенің теріс, не нәрсенің болады, нені болмайды деген сияқты өзінің ата-аналық жаңағыдай борышын жақсы өтеу керек. Яғни бұл жерде ешқандай эмоцияға, жоғары жаңағыдай дауыс ырғағына беріліп, балаға ондай қысымдық жасауға болмайды. Психологтардың пікірінше босқа даурығып, баланы ұялту нәтиже бермейді. Бала лас сөзді бала бақшадағы лидерден үйренген болса, кім көрінгенге оң-солды еліктеудің жақсы қасиет еместігін ескертіңіз. Әйтпесе әлі оң-солын танымаған бала боқтанып сөйлеу батылдықтың, лидердіктің белгісі деп ойлап қалуы ғажап емес. Баланың көше тәрбиесіне бейім болуы ата-ана уақытының аздығынан да болуы мүмкін. Өзіне аз көңіл бөлетін бала бұзақылық жасап, лас сөз айтып, ата-анасын қаратуға тырысады. Мұндай жағдайда балалар әсіресе дөрек сөздерді өтімді деп шешім қабылдайды. Мәдениетті адам көп жағдайда кейбір жағымсыз жайттарды байқамаған бола салады. Дөреклікке үн қатпауы мүмкін. Біреудің білместігін қазмырланбай, қажытпай, оң жолға салып, көмек қолын созады. Демек, артық сөйлемеу тіл мәдениетінің шыңы. Балабақша әр сәби үшін екінші үйі іспеттес. Ата-анасы жұмысбасты балалар уақытын көп бөлігін осында өткізеді. Ақтөбенің балабақшаларында сәбилердің тіл мәдениетін қалыптастыру үшін қандай жұмыс жасалады екен? Осында білу үшін біз бүгін Еркемай балабақшасына келдік. Балалар, сәлеметсіздер ма? Балалар ойыннан алған әсерімен өзара бөліскен жағдайда тәрбиешімен қарым-қатынас кезінде сөйлеу мәдениетінің алғашқы шарттарымен танысады. Топ табалдырын аттаған сәттен-ақ сырт көздің бұл жерден тіл мәдениетіне қаншалықты көңіл бөлетіндігін аңғаруы қиын емес. Балалар өзара бір қалыпты сөйлессе, сәби тәрбиешіге құрметпен, сыпайылықпен тіл қатса, асықпай, аптықпай сөйлесе, бұл сөйлеу мәдениетіне назар аударылатындығының көрінісі. Жалпы балабақшада тыныштық деген шартты ұғым. Баланың тып-тыныш отыруы да екіталай нәрсе. Әйтсе де байқағанымыз педагог топ тәрбиеленушілерінің назар аударған сәтін оңтайлы пайдаланып қалуға тырысады екен. Педагогтың сөйлеу мәнері, сыпайылығы, эмоциясы тәрбиеленушіге ықпал етпей қоймайды. Яғни балабақшаға келгеннен бастап, таңертең келгеннен бастап баланың яғни тамақ ішу мәдениеті, жуыну мәдениеті, досымен сөйлесу, іс-әрекеті барлығы тәрбиеленушінің басты қадағалауында болады. Яғни кез келген бала бір іс-әрекетті қате жасаса да, біз өз тілімен түсіндіріп, балаға бар жан дүниемізбен түсіндіреміз. Давай, Кась.
Атың кім? Амина. Амина, нешедесің? Бесте. Кім боласың, Амина? Маманы. Маманың? Келе қойш, кел. Келе қой. А, камераға қара. Кіші топтағы балалардың сөздері анық айтуға, сұрақтарға толыққанды жауап беруі, ересектермен әңгімесін тыңдап, түсіне білуі маңызды екен. Ол үшін тәрбиешілер әр баламен жеке-жеке сөйлесіп, ересектілердің аты, әкесінің атымен атауға, алғыс айтуға, өтініш жасауға баулиды. Баланың өз ойын қолынан сермеп, егімен нұсқап жеткізуіне емес, сөз арқылы жеткізуіне мән береді. Ал ортаңғы топ тәрбиеленушілеріне қойылатын талап одан жоғарырақ. Мақсат сөйлеу мәдениетінің деңгейін көтеру. Бала сөздермен дыбыстарды тазайтуы керек. Екпін дұрыс қойылып, сұраққа жауап қысқада нұсқа болуы міндетті. 3-4 жастағы баланың өз өтінішін ұғынықты етіп жеткізуіне мүмкіндігі мол. Ересектермен, құрдастармен араласып, сөйлесіп, сыпайлық сақтау да маңызды. Отбасында ата-ана баламен әңгіме жүргізгені дұрыс. Сен балабақшада не істедің бүгін? Кіммен достасың? Қандай әңгіме жүргіздің? Сен не үйрендің деген сұрақтарды қойып, баладан жауап алған дұрыс дер кезінде. Баладан жауап алған кезде, яғни баланың сөйлеу сөзіне мән берген дұрыс. Бала басын ұстап, қолын қалтасына салып, осындай әдепсіз қылықтар жасаса, балаға дер кезінде қатесін жөндеген дұрыс. Яғни ата-ана әрқашан баланың көз алдында өскендіктен, баланың кішкентайынан бастап, баланың іс-әрекетіне жауап береді. Сонымен қатар мектеп жасына дейінгі тәрбиеленушілер кейбір сөздерін орындарын ауыстырып алуы мүмкін. Мұндайда ешқандай қобалжудың, ешқандай жаңағы дауыс көтеріп, баланы жерден алып, жерде салуға қажет жоқ. Балаға, яғни, мысалы, бала кеше балабақшаға бардық деп деген сөйлемді, ертең балабақшаға бардық деп, ертең мен кешкі сөзінің орнын ауыстырып алуы мүмкін. Мұндай жағдайда балаға өзінің тілімен түсіндіріп, қатесін айтқан жөн. Сонымен қатар педагогтың іс-әрекеті, сыпайылығы, сөйлеу манері, эмоциясы барлығы тәрбиеленушілердің басты назарында болады. Кей ата-аналар балаға ұғынықты болсын деген пейгілмен өзара түсініксіз тілде сөйлеседі. Абайлап, жеп боласың деудің орнына іш боласың, тамақ іш деудің орнына ням-ням деп жүргендігін байқамаймыз. Мұндай жағдайлар баланың тілін шығуын кешеуілдетеді. Тілі әлі шығып болмаған сәбидің кей нәрселерде өзіне ыңғайлау байтуы заңдылық. Бірақ ересек адам сәбидің ығына жығылғаны құптарлық емес. Сәби өз тілінде сөйлесе, дұрыс сөйлеудің үлгісін, жолын көрсетсе, жағдай тез арада оңалады. Мектеп жасына дейінгі сәбидің сөздік қоры шектеулі. Сондықтан ата-анасының аузынан шыққан сөзді түбегейлі ұғына алмауы да мүмкін. Мысалы, сіз жаңбыр құйып тұр деп қалдыңыз. Осыған дейін тек жаңбыр жауып тұр деген сөзді естіп келген кішкентай бала үшін бұл үлкен жаңалық. Бала бұл жаңбыр қатты жауған жағдайда айтылатын сөз екендігін білгені дұрыс. Асықпаңыз, аптықпаңыз, түсіндіріңіз. Сөйтіп сәбидің сөздік қорын молайтыңыз, дүниетанымын кеңейтіңіз. Ортақ әңгімеге қосыла алмайтын балаларға олар өздеріне көп көңіл аударғанды ұнатады. Мысалы, емеңгіш, анадай жасқаншақ балалар болатын болса, оған әңгіме тарту барысында келесі мысалы алатын болсақ, тәсілдерді қолдана болады. Егер ол ойнап жатқан болса, қандай ойыншықпен ойнап жатыр, мына салған суреті қандай, мына жаңағыдай пластина деді, содан жасаған ойыншығы, қуыршағы, нені білдіреді деген сияқты, солай әңгімені баланы тартуға болады әңгімеге. Сөйлеу мәдениетінің ажырамас бір бөлігі тыңдай білу, өзгелердің сөзін бөлмеу, аяғына дейін тыңдау, баланың бойында сәби шағынан қалыптасатын қасиет. Кей балалар өздеріне үлкендердің назарын аудару үшін үздіксіз сөйлей беру мүмкін. Олар үшін өзгені тыңдаудан гөрі өзіне назар аудару маңыздырақ. Олардың бұл әдетін кейін де арыла қоюы екіталай. Тыңдау дағдысы қалыптаспаған балалар ересектердің сөзін жиі бөледі. Өзіне берілген тапсырманы түсінбей қалып,
бірнеше мәрте сұрайды. Осыдан келіп, оқу үлгерімі де нашар болады. Сондықтан баланы сауат сөйлеуге ғана емес, мұқият мән беріп, тыңдауға, орынды жерде ойталастыруға баулыған жөн. Бұл Рика телекомпаниясының асыл сөз хабары. Біз сіздермен алдағы сенбіде тағы жүздеспекке ойымыз бар. Көріскенше!